Қазақстандық екі азаматтың әуежайдан қашып елге заңсыз кіруі Кореяда қоғамдық резонанс тудырған. Еліміздің сыртқы істер министрлігі осының кесірінен сонда жүрген отандастарымызға қарсы тексеріс күшеюі мүмкін дейді. Ал Кореяны шулатқан түркістандық екі азаматтың жағдайы қалай? Сонда жұмыс істеп жүрген өзге жерлестеріміз не дейді? Тілшіміз айтсын. Оңтүстік Кореяда жоғары жалақы үшін жалданып жұмыс істейтін шетелдіктер көп. Түркістандық екі жерлесіміз де аз уақытта көп ақша таппақ ниетте Инчхонға кеткен еді. Алайда құжатынан шикілік шыққандықтан кері қайтудың орнына әуежайдан қашып елге заңсыз кірген. Бұл жағдай Оңтүстік Кореяда қоғамдық резонанс тудырып, жергілікті журналистер жарыса жазды. Бұл құқық қорғау мен миграциялық органдардың елге Қазақстан азаматтарының кіруіне қарсы күресін күшейтуге түрткі болуы мүмкін. Тіпті Кореяға кіру тәртібі де қатаңдауы ғажап емес. Талап күшейіп, заңсыз мигранттарға қарсы күрес күшейтілсе, Кореяда жүрген жерлестерімізге қиын болғалы тұр. Сеулде 3 жылдай жұмыс істеген бейбіт, сондағы отандастарымыздың дені заңсыз жүргенін айтады. Кореяға баруда бізде енді көбінесе қазақстандықтардың 99%, 90% дейікші заңсыз жүргендер, себебі бізде екі мемлекеттің арасында ортақ келісімшарт жоқ. Ешқандай мәміле жоқ. Сондықтан отандастарымыз бір айлық туристік визамен барады, кейін қалып қояды. Осылайша ел шекарасын заңсыз кескен түркістандық екі жігіт Корея полициясына ұсталып, кінәлерін толық мойындаған. Бірі Нарзулаев Умижан 21-де, екіншісі Рыспаев Нұрсұлтан небәрі 18-де. Корея полицейлерінен 3 күн бойы жасырынып, кейін өзі берілген. Қазір оның әкесі ұлымен байланысқа шыға алмай отыр. Соңғы рет сөйлескенде айтқаны мынау. Тіл білмеймін деді, ақшам таусылған дейді. Кімге айтарын білмеймін дейді. Сонымен бір жерде жатын бір квартира, сол барғанымда ана қасында балалар ақшасы болған, соған бір квартира сыйма кетіп қалған. Ол сол жерде қалған, сол жерде жатымын, кімге шығуын да білмей жатырмын дейді. Десе де бұл жағдай еліміздің сыртқы істер министрлігі мен Кореядағы дипломаттарымыздың назарында. Олар жерлестерімізге қолдан келгенше көмек көрсетпек. Сондай-ақ министрлік Кореядағы осы келеңсіз жағдайдан кейін сонда жұмыс істеп жүрген жерлестеріміз жаппай жұмыстан қуылып жатыр деген ақпаратты жоққа шығарды. Досжан Маратұлы, Олжас Берікбаев, Ұлттық арна.